Өңір жаңалықтары. Ел қысқа қамданып жатыр. Ал Павлодардың іргесіндегі Ақсу қаласында жаңадан салынған қазандық биылда іске қосылмайтын болды. Нысанды салуға 11 миллиард 600 миллион теңге қаржы жұмсалған. Пайдалануға осыдан 5 жыл бұрын берілуге тиіс болатын. Негізгі құрылысы енді басталған кезде жаңа қазандық шағын шаһарды ғана емес, жаңа бой көтерген шағын аудандарды да жылумен қамтиды деп жоспарланған болатын. Соған сәйкес 6 қазандықта жылу орталығының қуаттылығы 180 гигакалорию болуы керек еді. Бүгінгі күні қазандықтың қуаты қаланың жартысына ғана жететіні белгілі болып отыр. Бір қазанда оның проектный мощность 30 гигакалорий болу керек. Енді қазір таңда олар 30 гигакалорий алған жоқ, олар тек қана 20 гигакалорий алды. Сол үшін жобалық сметалық құжаттама қазір біз корректировканы жасаймыз. Бұндай түзетулер 5 жыл бойы жасалып келеді. Содан бері Ақсу қаласында 4-ші әкім ауысты. Бастапқы жобадан кеткен шикілік түзелмей қойды. Қазақстанға еңбегі сіңген сарапшы энергетик Амангелді Аманғалиев жылу қазандығының құрылысына қатысқан. Тапсырыс беруші тарапынан тиісті бақылау болмағандықтан мердігер басқа қазандық орнатып жіберді, дейді ол. Котел Бийского котельного завода. Бийск қаласындағы қазандық жасайтын зауыттан әкелуге тиіс болатын. Себебі жобада күлділігі жоғары екібастұз көмірі жағылады деп көрсетілген. Ал бұлар көмірді там-тұмдап салып, бірақ лаулатып жағуға арналған қазандық қойды. Бұл әдіспен көмірдің 60-65% жанып үлгермейді. Оның үстіне екібастұз көмірінің 45% күл болып шығады. Қазандықты бітеп тастайды. Ал майкөбе көмірін жағар болса, мәселе оң шешілер еді. Бірақ бізді ешкім тыңдамайды. Там будет гореть, но там очень большой недожог. Әкімшілік жылу қазандығы биыл іске қосылмайды деп шегелеп айтты. Нысанда сынақ жұмыстары келер жылдың мамыр айында ғана басталмақ. Сабина Жолдасбаева, Ертіс ақпарат.